Өзгеде жаңалықтар. Энергетика министрлігі көктемгі егіс жұмыстары үшін шаруаларға қосымша 35 мың тонна дизель отынын бөлуге дайын. Ол да жеңілдетілген бағамен беріледі, литрі 250 теңге. Бұны энергетика вице-министрі Ерлан Ақкенженов айтты. Қосымша дизель бөлуді алғашқылардың бірі болып Түркістан облысының дихандар сұрапты, кейін өзге өңірлерден де осындай өтініш келген. Негізі жыл басында дала жұмыстары үшін 340 мың тонна жанармай бөлінген. Бүгінге дейін оның жартысына жуығы таратылған. Әкімдіктерде толықтырау операторлардың тізімдері бар, райондарға бөлінген заявка бойынша біз жөңелту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Солтүстік Қазақстан, өзіңіз білесіз, енді Ақмола облысы, Қостанай облысы, ол егін егетін өңірлер болған соң соларға көбірек бөлінеді. Мамандар еліміздегі жанармай қоры туралы да айтты. Қазір дизель мен АИ-92 бензинінің 40 күнге жетерлік көлемі сақтаулы, АИ-95 болса 30 күнге жетеді. Ең көбі авиаотын, 60 күндік қорымыз бар екен. Демек, Шымкент мұнай өңдеу зауытын жөндеу кезінде тапшылық болмауға тиіс. Жоспар бойынша кәсіпорын 8 мамырда қайта іске қосылады.